Елімізде шайпыл мәдениеті қаншалықты қалыптасқан? Негізі тамақтану орындарында мейрамханалар тұтынушыларға қызмет көрсеткені үшін есепшотқа 7-15%-ке дейін қызмет ақы қосып келеді. Рестораторлардың айтуынша бұл ақша даяшының ақысы. Бұл қаншалықты заңды? Тілшіміз анықтады. Зайра Дралиев студент. Осы уақытында мейрамханада даяшы болып жұмыс істейді. Айтуынша, мерейтойда қызмет көрсеткен үшін оған 7000 теңге төленеді. Оның үстіне ол өз үлесін есепшоттағы 10%-тен алады. Онда біздің күнделікті ақша болмай қалады. Күнделікті, иә. Енді құр чайбемен ақша болмайды ғой. Әркезде әртүрлі адамдар келеді. Құр чайбе қарап отқан болмайды ол. Сол күнделікті 10%. Одан бөлек түсіп отырған енді барлық официанттардың көңілін шығады. А так, осы күнделікті ақшамен жүрген ыңғайлы бізге. Рестораторлар даяшының қызметі қосалқы жұмыс екенін айтады. Яки тұрақтылық жоқ. Әрдайым жаңа мамандарды үйретіп отыру керек. Ал осы шайпыл даяшыларды ынталандыруға көмектеседі. Я знаю, какой это тяжелый труд. Мен даяшылардың жұмысы ауыр екенін білемін. Олар бірнеше сағат бойы тік тұрып жүгіріп жүреді. Жас болса да кез келген адам мұндай жүктемеден шаршайды. Мәселен, сағат 6-дағы мерейтойға олар 3 сағат бұрын келіп дайындалады. Одан кейін жинастырып түнгі 3-те қайтады. Әрине, біз оларға айлық береміз десе де, жаңағы 10%-тік шайпыл қосымша ақы ретінде өздерінде қалады. Өйткені бізде өздігінен шайпыл қалдыратындар аз. Осы ретте тұтынушыға қосымша қызмет ақысы қосылатыны алдын ала ескертілуі тиіс. Егер келуші бұл туралы білмесе, онда процентті төлеуден бас тарта алады. 10% за обслуживание. Біз мәзірге қызмет көрсету үшін 10% төленетін жазып қоямыз. Бұл 10%-ды алуға құқығымыз бар. Алдымен мекеменің кіреберісінде тұтынушыға қызмет көрсету үшін алынып жатқан ескертуіміз керек. Елде шайпыл мәдениеті дамымаған. Яғни бізде қоғамдық тамақтандыру орындарындағы адамдар тамақтанады. Бірақ олар қызмет көрсетушінің еңбегін бағалауды біле бермейді. Егер даяшының қызметі көңілден шығып жатса, онда 100, 200 немесе 5000 теңге сомаға дейін қалдыруға болады. Айтпақшы, даяшылар күніне 2000 немесе 3000 теңге алады, тұтынушының келуіне байланысты. Ал даяшы қосымша ақыны осы шайпылдан ғана ала алады. Ал қызмет үшін есепшотқа 10% ақы қосылғанын жақтырмайтындар да жоқ емес. Менің ойымша бұл жақсы. Мен өзім жұмыс істедім, әрине 10% барлығы даяшының қалтасына түспейді, тек бір бөлігі ғана. Это же должно входить в стоимость самого товара. Бұл тауардың өзіндік құнына кіруі керек. Яғни мен тек тапсырысым үшін төлеуім керек. Не үшін қосымша ақша төлеуім тиіс? Алайда мәзірдегі 10% алып тастаса, даяшылардың айлығы да мардымсыз болатыны анық. Ал жүгіріп жүріп, әр тұтынушының көңілінен шыққан жұмысшыға разылығын білдіру артық етпейді, дейді рестораторлар. Дегенмен әзірге елімізде шайпыл мәдениеті қалыптаспаған. Наргиз Бекмағанбетова, Ботагөз Базарбаева, Наурызбай Құрманғазы, Хабар 24.